Ассаламу алейкум. Бас ақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Алдымен аңдатпа. Елімізде әлеуметтің әлсіз тобына жататын 1 миллионнан астам адамға қаржылай көмек көрсетіліп, тегін азық-түлік таратылады. Бұдан бөлек, шілде айында тұрақты табысынан қағылғандарға 42500 теңге мөлшерінде қаржы үлестіріледі. Коронавирус індетінің таралуына байланысты жаңа оқу жылын оқушылар үйде отырып қарсы алады. Ел мектептері балаларды қашықтан оқытуға дайындықты бастап кетті. Әлемді әбігерге салған коронавируспен күрес таяу жылдар аяқталмай, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының болжамы осындай. Қостанай облысында шағын және орта бизнес нысандарының саны азайған. Олардың үлесі бір жыл ішінде 2000-ға кеміген. Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қоры елорда мен Алматыда 2 медициналық орталық салады. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қордың басқарма төрағасы Ахметжан Есімовті қабылдап, ішкі резервтер есебінен осы құрылысқа қаржы бөлуді тапсырды. Кездесуде әлемдегі экономикалық дағдарыстың қорға қарасты барлық компанияға әсері талқыланды. Соған қарамастан кәсіпорындарда айтарлықтай қысқарту болмаған. Жұмысшылардың айлық жалақысы да уақытылы беріліп жатыр. Әлеуметтік жауапкершілікті ескеріп, еліміздің денсаулық сақтау саласына көмек көрсетудеміз, деді Ахметжан Есімов. Елбасы Самұрық қазына қорының коронавирус пандемиясымен күрес процесіне білек сыбана кірісу қажеттігін айтты. Жаңа медициналық орталықты салу жөніндегі бастама президентпен келісілген. Оны үкімет пен әкімдер де қолдайды деген сенімдемін, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Соңында жақындарынан айырылған қазақстандықтарға тағы бір мәрте көңіл айтып, қауіпті дерттен барынша сақтанып жүруге шақырды. Ахметжан Смағұлы, қордың істеретін компанияларды Қазақстанның 40%-ке жуық активі бар. Қордың жағдайы қазір оңай емес. Оған қарамай, біз әрбір 90 сайын тыңдап отырмыз. Істеген жұмыстың арқасында көп ақша үнемделіп, мемлекетке де қорына ақша салып отыр, басқа да резервті жасап жатыр. Сондықтан қазіргі жағдайды баяндап беріңіз маған. Біз өзіміздің әлеуметтік жауапкершілігімізді дұрыс түсінеміз. Денсаулық министрлігімен келісіп, біраз шаралар атқарайық деп отырмыз. Оның ішінде 6 миллион бетперде тапсырылды. 100 жеңіл скорый автокөлігі, ішінде ИВЛ аппаратымен бірге осы жеттен бастап түсе бастайды. 500 кислородтық концентратор аламыз. Сонымен қатар тағы да қажетті дәрі-дәрмекті алсақ деген келісім шартқа қол қойып отырмыз денсаулық министрлігіменен. Енді өткендегі жиындағы өзіңіздің тапсырмаңыз бойынша ұлттық қорға 50 миллиард ақша аударылды. Қалған 50 миллиард осы жылдың аяғына дейін түседі. Сонымен қатар өкіметке 120 миллиард дивиденд жоспар бойынша ол да төленеді. Дұрыс, қанша қиын болса да қазір осыны жасау керек. Пандемия продолжает свое распространение по всему миру. На сегодня в мире 13 миллионов больше зараженных. Правда, больше половины выздоровело. Ну и летальных исходов тоже много. Распространение вируса не прекращается. Сложности идут во всем мире и у нас в регионах. Не хватает кое-где койко-мест. Кое-где не хватает лекарств и медицинских работников. Поэтому наш президент на расширенном заседании правительства высказал предложение, как из этого выходить. Я полностью поддерживаю. Вчера был день памяти тех, кто ушел из жизни. Родным и близким мы высказали свое соболезнование. Вся страна переживает, все сочувствуют семьям, потерявшим близких, родных, оказывают поддержку людям. Я к этим присоединяюсь. Я сейчас изучаю обстановку в мире, у нас, советуюсь с ведущими специалистами, медиками. И, как известно, сам я пережил этот вирус и хочу еще раз казахстанцам сказать,
дисциплина должна быть жесткая. Только дисциплина, только выполнение всех поручений может нас спасти. Если посмотреть аналитику, как это все происходит, очень сложные, тяжелые, даже после выздоровления нужно огромное время, чтобы восстановить силы. Я еще раз обращаюсь ко всем, очень серьезно отнестись к собственному здоровью. Со стороны президента, правительства все меры принимаются, чтобы обеспечить лекарствами, койко-местами. Несмотря на эти сложности, я поручаю выделить средства для того, чтобы строить два медицинских центра в крупных мегаполисах, в Алма-Аты и в Нур-Султане, чтобы эти медицинские центры консолидировали научную исследовательскую работу по этой системе. Мы будем обезопасивать себя к будущим таким инфекциям. Мы не знаем, еще какая инфекция придет. Уверен, что эти меры будут поддержаны правительством, акимами, с президентом страны мы советовались. Поэтому я поручаю немедленно приступить, подобрать проект. Отандық ауруханалар дәрі-дәрмектің бір айлық қорымен қамтамасыз етілуі тиіс. Премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов осылай деп мәлімдеді. Бүгін ол елордада ескі фармация мекемесінің қоймасын аралап, препараттар қорын тексерді. Өңірлердегі ауруханаларға жіберілетін дәрі-дәрмектің біраз бөлігі осында сақталған. Коронавируспен күресу үшін шетелден келген гуманитарлық көмекте алдымен осы қоймаға келіп түседі. Вице-премьер аймақтағы ауруханаларға дәрі-дәрмекті уақытылы жеткізу мәселесін назарға алды. Әсіресе коронавирус пен пневмонияны емдеуде денсаулық сақтау министрлігі белгілеген 21 препарат түріне басымдық беріледі. Бұл антибиотиктер, дене қызуын түсіретін препараттар мен вирусқа қарсы дәрілер. Айта кетейік, бүгін елімізде Түркиядан 9 тонна гуманитарлық көмек келді. Жақын арада бұл препараттар облыстық ауруханаларға жіберіледі. Дәрімен қамтамасыз ету ең алдымен мына бүкіл мемлекеттік емханалар учреждениеміз ғой, емханалар, оның ішінде поликлиника, оның бәріне тікелей жауап беретін бізде бір ғана организация, бұл СКА фармация. Жеке аптекаларда жетпей жатқан дәрілерге бұлар жауап бермейді. Оларға дистрибьютерлардың өздерінің рынктары ғой, бұрын жасап отқан жеткізуші компания, оған қазір бөлек көмектесіп жатырмыз. Неге десеңіз, халыққа керекті дәрі дәрмекті жеткізу керек қой. Бірақ ең алдымен біздің мақсат бұл әрбір аурухананы, әрбір поликлиниканы толықтай бір айлық запаспен қазір қамтамасыз ету. Карантиннің тағы екі аптаға ұзаруына байланысты, әлеуметтің әлсіз тобына жататын 1 миллионнан астам адамға ақшалай көмек көрсетіліп, тегін азық-түлік таратылады. Отырысында айтылды. Бұдан бөлек шілде айында табысына қағылғандарға 42500 теңге мөлшерінде әлеуметтік төлем төленеді. Ол кімдерге тағайындалады? Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев кеңірек баяндайды. Жұмысын жуырда ғана мемлекет басшысы сынға алған соң бүгінгі үкімет отырысында барлық сала қамтылды. Әсіресе әлеуметтік сұрақтарға басымдық берілді. Елде карантиндік шектеулер күшейтілген соң жұмыссыз қалған азаматтарға бұл жолыда ең төменгі жалақы мөлшерінде төлем тағайындалды. Эпидемиялық ахуалды одан әрі тұрақтандыру үшін елде шектеу шараларын тағы екі аптаға 26 шілдеден бастап 2 тамызға дейін ұзарту туралы шешімді қабылдап отырмыз. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша шектеу шаралары кезінде табысын айырлау бойынша әлеуметтік жәрдемақы ең төменгі жалақы мөлшеріндегі 42500 теңгені бір айға төлеу туралы шешім қабылдап отырмыз. Карантин кесірінен қалтасы жұқарған тұрғындардың бұл жаңалыққа қуанғаны анық. Ендігі мәселе төлем кімдерге тағайындалады? Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрдің айтуынша 42500 теңге жалдамалы жұмысшыларға, жеке кәсіпкерлерге және өзін-өзі жұмыспен қамтып отырған азаматтарға беріледі. Дегенмен бұл жолы бірқатар өзгеріс бар. Мәселен, жалдамалы жұмысшылар үшін өтінішті енді олардың жұмыс берушілері жазады, әрі олардан зейнетақы және әлеуметтік жарна талап етілмейді. Жұмысшылар, қызметкерлер ол кісіге жұмыс берушісі өтініш берді ме, өтініші қанағаттандырылды ма, ол туралы сервис болады. Өткендегідей сөйтіп жаңа статустарыңызды кіріп өздеріңізді иіндермен қарап отыруға болатын сервис жасаймыз. Жеке кәсіпкерлер ол кісілерде өткендегідей өтініштерін береді. Олардан да біз міндетті жаңағы
зейнетақы жарналарын, әлеуметтік жарналарын төленгенін талап етпейміз. Бұл жерде жаңа бір ғана тексеріс болады. Жаңа аудан, қаладағы штабтар, атамекен өкілдері бұл кәсіпкердің сол ауданда жұмысы тоқтады ма, мына шектеулер қатысты тоқтамады ма, соны біздің жүйеге кіріп белгілеп береді. Ал өзін-өзі жұмыспен қамтып жүрген азаматтар өтініш жасаса болды. Олар үшін арнай телеграм боттар жұмыс істейді. Жалпы қазақстандықтар өз өтінішін 42500 еңбек.кз және e-gov порталдарында қалдыра алады. Олар алдағы жұмада іске қосылады деп жоспарланып отыр. Біз барлығын емес, бірақ бір белгілі категорияны оны осы бір-екі күнде белгілейміз. Ешқандай сұрақ жоқ, қосымша талабы жоқ. Сонда азаматтарды біз мына цифрлық министрлікпен бірге қосылып, оларға проактивтік түрде өтініш берусіз тағайындап төлеу әрекетін жасап көреміз. Сол белгіленген азаматтардың атына СМС жібереміз. Ескеретін жайт, бұл өтініш берушілердің барлығына бірдей қатысты емес. Қуанышты хабарламаның кімдерге жіберілетіні жұма күні белгілі болады. Ал әлеуметтік төлемді дүйсенбі, яғни 20 шілдеден бастап тағайындау жоспарланып отыр. Нұршапағат Несіпбаев, хабар 24. 1-ші қыркүйекте оқушылар мектепке бармайды. Коронавирус індетінің таралуына байланысты олар үйде отырып білім алады. Бұл туралы бүгін білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Былтырғы оқу жылында болған қиыншылықтардың алдын алу үшін ұстаздардың материалдық техникалық базасы күшейтіліп, білім ордаларын интернетпен қамтамасыз етуге басымдық берілмек. Колледждер мен жоғары оқу орындары да қашықтан оқытуды жалғастырады. Дариға Ташенова тақырыпты тарқатады. Здравствуйте, я Нурисла. Я очень хочу в школу. Я не хочу дома учиться. Мне мама ругает, непонятно объясняет. Я вас соскучился. Наурыз айында Нұрислам атты баланың мына бейнеролигі бүкіл әлеуметтік желілерде тарап кетті. Үйде оқудан әбден шаршаған бала көзіне жас алып мектепті сағынғанын айтты. Алайда алдағы оқу жылында да Нұрислам мұғаліммен көзбе көз кездеспейтін көрінеді. Бүгін білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов 1-90 онлайн форматта өтетінін хабарлады. Оқыту негізінен Zoom, Google Meet, күнделік кезет сынды интернет алаңдары арқылы жүргізілді. Алайда көптеген өңірде ғаламтор желісінің нашар болғандығынан оқу процесінде бірқатар ақау болды. Мұғалімдер тарапынан түскен шағымдар да жеткілікті. Негізі қиындық бізде мына интернеттің жылдамдығы, желінің жылдамдығы сол проблема болды. Себебі мұғалім сабақ өткізіп отырады, сол кезде мысалы желі дұрыс жұмыс жасамайды да, сондай бір тығырыққа келді мұғалімдерді, иә, ал біздің оқушылар да түсініктікпен қарайтын да оқушылар бар, түсініктікпен қарамайтын да оқушылар бар. Сол жағынан мұғалімдерге қиындық болды. Және де Zoom 40 минутқа не, сонан кейін 40 минуттан кейін өшіп қалады. Біз сол кезде мұғалімдерге өзіміз қандай тиімді, мысалы уақытты да шектемейтін, жаңағы кіретін адамдарды да шектемейтін платформалар қандай бар, сол бойынша жұмыс жасадық. Жаңа оқу жылында мұндай олқылықтарды болдырмау мақсатында министрлік бірқатар шараны қолға алып отыр. Әсіресе мектептердің материалдық техникалық базасын жақсартуға ерекше басымдық берілмек. Мұғалімдердің талабына сай бұған дейін қолданылған барлық интернет алаңдар жаңартылды. Стримингке шығу мүмкіндігі бар платформалар ерекше назарда. Балаларды қашықтан оқыту үшін ведомство 5028 білім беру цифрлық ресурсын дайындап желіге орналастырды. Ал ұстаздар өзінің ақпараттық қоры мен бейне материалдарын жаңадан іске қосылған елордалық электронды мектеп сайтында сақтай алады. 350 мың мұғалім цифрлық сауаттылығын арттыру үшін арнайы курстардан өтеді. В настоящее время закуплено более 36 тысяч компьютеров. Мектептерде көптеген компьютердің істен шыққаны белгілі. Сол себепті келер оқу жылында 36 мыңнан астам компьютер сатып алынды. Кейін әкімдіктер қажет болған жағдайда тағы техника алады. Сонымен қатар интернет желісін жақсарту үшін IT компаниялармен бірлесіп түрлі платформаларды жаңарттық. 1-ші және 2-ші 90-да оқытылатын пәндер бойынша материалдар әзірленді. Салалық министрлікпен бірлесіп телесабақтар түсіріп жатырмыз. Ал балабақшаны бітіріп әлі әріп танымаған балаларға қашықтан оқу қиынға түсетіні анық. Сондықтан ата-аналардың өтініші бойынша мектептерде кезекші топтар ашылуы мүмкін. Егер ата-аналардың өтініштері болса, нақты осы бастауыш сыныптары бойынша біз осындай уақытша сыныптарды дайындап ашып беруге
дайынбыз. Әрине де осындай сыныптарды ашқанда біз тиісті жағдай жасауымыз қажет. Сондықтан барлық санитарлық талаптарға сай барлық жұмыстар жүргізілетін болады. Соның ішінде бала таңертен сабаққа келгенде, мысалы, ол баланың дене қызуын өлшеу мәселесі бойынша, оны зарасыздандыру жаңағы мәселелерін қолға алу бойынша, жалпы сыныптарда болғанда бірнеше ауысымға бөлу мәселесін қарастыратын боламыз, егер келетін болса. Және де топтарда көп дегенде 10-15 қана бала болып, сондай сыныптарды бірнешеге бөліп оқыту мәселесін қарастыратын боламыз. Шалғай ауылдардағы балаларды мектеп қабырғасында оқуын жалғастырады. Қашықтан оқытуды енгіземіз деп айтқанның өзінде, бізде ауылдарда әсіресе Шалғайдағы шағын жинақты мектептер бар. Оларда 5 бала бар, 10 бала бар, 15 бала бар. Олар жаяу өздерінің жаңағы мектептеріне барып жүреді. Сондықтан мысалы осындай Шалғайдағы қауіп жоқ өңірлерде орналасқан мектептерде осы жұмысты штатты режимде әрқарай оқытуды ұйымдастыруға біз мүмкіндік беріп отырмыз. Колледждер мен жоғары оқу орындары да қашықтан білім алатыны белгілі болды. Университеттер барлық қажетті құрал-жабдықтарды сатып алуға міндетті. Оқу бағасын төмендету мәселесі де білім орда басшылығының шешіміне сәйкес өзгеруі мүмкін. Дариға Ташанова, Дилмұрат Сейдаханов, хабар 24. Қазір жарнама, сәлден соң ораламыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Елдегі эпидемиологиялық ахуал күрделене түссе, медициналық мекемелерге әлі 4000 тыныс алу аппараты керек болады. Бұл туралы үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі Алексей Цой айтты. Қазір Қазақстандағы инфекциялық стационарларда 966 өкпені жасанды желдету аппараты бар. Сонымен қатар, ұлттық қоғамдық денсаулық сақтау орталығының болжамынша алдағы уақытта 6365 жан сақтау төсек орнына тағы 4093 өкпені жасанды желдету аппараты қажет. Ал индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің мәліметіне сәйкес, келесі айда 595 аппарат денсаулық сақтау ұйымдарына жеткізіледі.
Қарағанды облыстық клиникалық аурухана базасында 350 орындық пульмопровизорлық госпиталь ашылды. Ол негізінен аса ауыр науқастарға арналған. Госпитальда 100 орын жұқпалы, 250 орын пульмопровизорлы болады. Мекеме өкпені жасанды желдету аппараттармен, пациент мониторлармен және перфузорлармен жабдықталған. Арнайы жансақтау бөлімі бар. Сонымен қатар эпидемиологиялық қауіпсіздік мақсатында барлық үй жай оқшауланып, бейне бақылау жүйесімен жабдықталған. Сонымен қатар қазір сұранысы ерекше артып тұрған бір томографиялық аппарат бар. Жақында тағы біреумен толығады. Госпиталь COVID-19 диагнозымен түскен науқастарды, сондай-ақ түрлі бронхоөкпе ауруларымен ауырған науқастарды да қабылдайды. Бір ауысымда 20 дәрігер, 30 медбике мен санитар жұмыс істейді. Бұрын біз тек провизорлық госпиталь болдық. Коронавирус жұқтырғандарды анықтаған кезде оны инфекциялық емханаға жеткізіп жүрдік. Бұның ыңғайсыздығы мен машақаты көбет. Осында тек 100 орындық инфекциялық індет жұқтырғандарға арналған. Төсек орын санын қажетіне қарай арттыруға болады. Сондай-ақ, Қарағанды облысының дәрігерлері науқастар сауалына онлайн режимде жауап бере бастады. Ол үшін Инстаграм платформасы арқылы дәрігерлер тікелей эфир функциясын пайдаланып байланысқа шығады. Себебі ақ халаттылар ғаламтор беттерін ақтарып, өзін-өзі емдейтіндердің көбейгеніне алаңдаулы. Оның үстіне аса күшті дәрілерді бей-берекет пайдаланудың соңы аса үлкен қауіпке әкеп соғу мүмкін дейді олар. Ал бұл қызмет пациенттер мен дәрігерлердің қашықтан жұмыс істеп, қарым-қатынасты үзбеуіне мүмкіндік береді. Мамандар бұл қазіргі ахуалға байланысты мәжбүрлі түрде барып отырған қадам екенін жасырмайды. Десе де бұл қызмет өз пайдасын бере бастаған. Бүгінгі күні тікелей эфирді облыстың 46 емханасы жүргізіп отыр. Алдағы уақытта өңірдегі барлық емхана онлайн кеңес беруге көшпек. Не секрет, что по области много врачей. Қазір дәрігерлерде ауырып, кадр тапшылығы болғаны жасырын емес. Ал тұрғындарға үздіксіз кеңеспен қатар қызмет көрсету керек. Кейбір тұрғынға қазір ауруханаға келмей-ақ қойған абзал. Сондықтан осындай қызметті жүргізіп отырмыз. Өз тиімділігін көрсетсе, жалғасын табатын болады. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев кезекті телевизиялық үндеуінде Қазақстанда науқастарға шұғыл көмек көрсететін мобильді топтардың санын 3,5 мыңға жеткізуді тапсырды. Бұл жұмыстар Маңғыстау облысында 10 жылға қойылды. Өңір жетекшісінің шешімімен әкімдіктің 30 қызметтік көлігі ауруханаларға берілді. Енді олар шақыртуларға баратын учаскілік дәрігерлер тасиды. Бұдан бұлай Маңғыстау өңіріндегі емханалар мен жеке медициналық мекемелердің учаскелік дәрігерлерін әкімдіктің қызметтік көліктері тасиды. Техника жетіспеушілігін азайту мақсатында облыс әкімі Серікбай Тұрмов осындай шешім қабылдады. Пандемия уақытында бірқатар мемлекеттік қызметшілер қашықтан жұмыс істеп жатыр. Яғни босаған темір тұлпарлар енді ақ халаттылардың қажетіне жарамақ. Алдағы 3 күнде көліктер жететін болса, онда 100% қамтаймыз. Біздің ойымызша қазір таңда біздер мүмкіндік толықтай бар. Егер де көліктер жетпесе, тағы да қосымша береміз. Олар бұл көліктердің мақсаты дәрігерлер барып, үйлеріне қоңырау шалса, үйлеріне барып, ем-дом шараларын жасауға толық мүмкіндік болады. Бұл енді әрине біздің ел президентінің тапсырмасына орай іске асырылатқан дүние. Темір тұлпарларға жанармай құю, дезинфекциялау, жүргізушілерді жеке қорғаныш құралдарымен қамту тағы басқа шығындарды әкімдік көтереді. Ал бұл 30 көлік мобильді топтарға жеттігінің 80%-ын жабады. Қазіргі уақытта 5000 науқасқа бір мобильді бригада емханалар құрастырып жатыр. Соның аясында көптеген көмек болар еді. Себебі дәрігерлер мен медбикелерге үйді аралап, олардың температурасын өлшеп, хал-ахуалын бақылап және тест алуға қазір автокөліктің жетіспеушілігі өте тығыз қажеттілік етіп отыр. Қазір күніне 45 бригада жұмысқа шығады. Сондықтан облыстық әкімдіктегілер алдағы 2 айда тағы осында 50 арнайы көлік сатып алуды жоспарлап отыр. Самат Қайырденұлы, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Елімізде қауіпті індетті жұқтырғандардың саны әлі азаймай тұр. Дегенмен бұл дерттен құлан таза айығып жатқандар да бар. Алматыдағы орталық клиникалық ауруханаға екі өкпесі бірдей қабынып ауру жағдайда түскен 56 жастағы әйел жазылып шықты. Науқастың денсаулығын тексеру барысында мамандар оның өкпесінің 96% қабынғанын анықтап, бірден жансақтау бөлімшесіне жатқызған. Дәрігерлер 10 күн бойы оның өмірі үшін күресіп, барлық медициналық көмекті көрсетті.
науқастың беті бері қараған соң мамандандырылған бөлімшеде ем-домын жалғастырады. Ал қазір әйелдің жағдайы жақсы. Сырқатынан толықтай сауығып үйіне оралды. Дегенмен әлі де дәрігерлердің бақылауында болады. Келіп түскен кезден науқас ағзасының оттегімен қанығуы 36%. Науқас бірден инвазивсіз өкпені жасанды жүйелендіру аппаратына қосылуда. 3-4 сағат өткеннен кейін науқастың жалпы жағдайы динамикада жақсарумен, сыныс жеткіліксіздігі және ентігу динамикада азаюмен, науқас жансақтау бөлімінде антибактериалды, антикоагулянтты, антиагрегантты, гормональды, оттегі және симптоматикалық ем қабылдаған. Елімізде осы коронавирустан 396 адам қайтыс болды. Бұл мәліметті денсаулық сақтау министрі Алексей Цой үкімет отырысында жариялады. Жалпы бүгінге дейін 36 мыңға жуық адам қауіпті індеттен емделіп шықты. Қазақстан бойынша коронавируспен ауырғандардың саны 61755-ке жетіп отыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы өкпе қабынуына шалдыққан науқастар санының артуына байланысты Қазақстанға сарапшылар жібереді. Бұл туралы халықаралық ұйымның еліміздегі басшысы Кэролайн Кларинваль мәлімдеді. Сондай-ақ мамандар жергілікті зертханалардың мүмкіндігін тексеріп, оған баға бермек. Оның айтуынша елдегі пневмония дерегінің көбеюі COVID-19 пандемиясына тікелей байланысты. Кларинваль денсаулық сақтау министрлігінің алдын алу шараларына қарамастан елімізде қызметкерлер тапшылығы сезілгенін айтады. Өйткені медициналық мамандар және індетпен күресте алдыңғы шепте жүргендердің өзі вирусты жұқтырып алып жатыр. Сонымен қатар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қазақстандықтардың әрекетіне алаңдаулы. Себебі халық шектеу шаралары жеңілдетілген соң әлеуметтік қашықтық сақтамаған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ұсыныстарын орындамаған. Сондықтан да елде коронавирусты жұқтырғандар саны күрт артқан, дейді ол. Жуық арада қалыпты өмірге оралмаймыз. Коронавирусқа қатысты ең қарапайым және ең негізгі деген ережелер сақталмаса, әлемдегі ахуал бұдан да бетер өрши түспек. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы басшысының ескертуі. Қазірдің өзінде әлемде індетті жұқтырудың расталған деректері 13 миллионнан асады. Көз жұмғандар саны 580 мыңға жуықтайды. Осы ретте түрлі елдер қайтадан карантин енгізіп шектеу шараларын күшейтуде. Бұл туралы әріптесім Бақ Топтаева баяндайды. Бақ, кеш жарық, сонымен қандай елдер карантинді қайта енгізіп жатыр? Нұрбек, білесіз бе, карантинді қайта енгізіп жатқан елдердің қатарында ақш бар. Мәселен, Калифорния штатында шағын бизнес нысандары қызметін тоқтатты, сондай ақ Австралияда шектеу шараларын енгізіп жатыр. Бұл туралы Шартара Байдарында толығырақ айтып берейін. Әлемдегі расталған деректердің саны 13 миллионнан аса, соның 3,5 миллионға жуығы ақшта тіркелген. Карантин алынып тасталған соң жұрт сақтық шаралар жайлы ұмыта бастаған құсайды. Кесірінен Калифорния, Флорида, Аризона мен Техаста науқастар саны күрт артып кеткен. Сол себепті Калифорния штатында бар мен мейрамханалар, мұражайлар, хайуанаттар бағы қайта жабылды. 30 өңірде шаштара, спорттық зал, шіркеу мен сауда орталықтар да қызметін тоқтатты. Штатта жаңа деректер саны артып барады. Жансақтау бөліміндегі науқастар да көбейіп жатыр. Осы ретте сіздерге вирустың жуық арада ешқайда да жоғалып кетпейтінін тағы да еске салам. Кейбіреулер күннің ыстығы оның көзін жояды деп ойлап, сақтық шаралары жайлы ұмытып кетті. Алайда ыстық елдердің өздерінде де ахуал нашарлап барады. Сондықтан вакцина не тиімді терапия пайда болғанша COVID-19 ешқайда жоғалып кетпейді. Сонымен қоса, осы Калифорния штатында биыл күзде 825 мың бала мектепке бармай қашықтан оқитын болды. Алайда басқа штаттардағы жағдай әзірге беймәлім. Осы ретте Вирджинияда тұрғындар мектептерді әлі ашпай тұруды талап етіп, ереуіл ұйымдастырды. Мектепке оралу қауіпсіз деп санаймын. Біз қызметкерлердің ғана емес, оқушылардың да денсаулығы үшін алаңдаймыз. Балалар ұзақ уақыт бойы маска тағып отырмайды, ал біз оларды шешпеуге күшті алмаймыз. Австралияның оңтүстік шығысында да сабақтарды белгісіз мерзімге кейінге шегеру мәселесі қарастырылып жатыр. Өйткені мұнда вирус өршіп барады. Осы ретте аймақтағы екі бірдей штатта шектеу шаралары күшейтілді. Бұған дейін жаңа деректер негізінен Виктория штатында тіркелген еді. Алайда енді ұқсас жағдай өзге өңірлерде де байқалуда.
Соңғы күндері науқастар саны күрт артып кетті. Сондықтан шектеу шараларын күшейтіп отырмыз. Өйткені кімнің қайда болғанын, кіммен қатынаста болғанын қадағалау мүмкін емес. Шектеу шаралары қажет. Әйтпесе қайғылы оқиғалар саны артып, коронавирустың екінші толқыны ұзаққа созылуы мүмкін. Ал әлеуметтік желіде осы Австралияның денсаулық сақтау министрі түскен бейне жазба қызу талқыға түскен. Ол тікелей эфирде тұрғындарды масканы шешпеуге шақырған, алайда өзі бет пердесін таға алмай әлек болды. Please wear a mask. Health Minister Greg Hunt showing the... Маска демекші, Англияның шағын дүкендер мен супермаркеттерінде 24 шілдеден бастап, міндетті түрде бетперде тағу керек болады. Жаңа ережелерді сақтамағандарға айыппұл салынады, деп хабарлайды үкіметтегілер. Сөйтіп, Англия осындай талаптар орнатылған Шотландия, Испания, Италия және Германия сияқты мемлекеттерде қатарын толықтырып отыр. Қазір бізбен тікелей байланысқа лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы шығып отыр. Ғалымжан, жаңа ережелер туралы толығырақ ақпарат берсеңіз. Бақыт, Англия халқына бейтаныс адамдармен жабық қоғамдық орындарда кездескен жағдайда бетперде тағу қажеттігі туралы мамыр айының ортасынан бері айтылып келеді. Ал ол күннен кейін бөлшек сауда дүкендерінің барлық келушілеріне бетперде тағу міндеттелмек. Маскасы жоқтарға шарф, орамал тақса да жарай береді. 11 жасқа дейінгі балалар мен мүмкіндігі шектеулі адамдарға бұл тәртіпке бас имеуге рұқсат етілген. Ұлттық статистика басқармасы шілде айының бірінші аптасында сауалнама жүргізіп, үйінен сыртқа шыққан ересек адамдардың жартысынан астамы ғана бетперде таққанын анықтаған. Бізде бүгін лондондықтардан жаңа ережелер туралы не ойлайтындықтарын сұраған болатынбыз. Мен бетперде тағу керек деген пікірмен келісем, бұл вирустың тарамауына ықпал етеді. Бұл жақсы идея. Мен масканы әрдайым пайдаланам. Оны тағу ыңғайсыздықтар туғызады. Бірақ оған көнуге болады. Маска адамдардың құқықтарын шектейді дегендер қателеседі. Пандемия өршіген заманда тәртіпке бас ию керек. Меніңше бұл мені және сізді қорғайды. Сондай-ақ вирустың таралуына кер әсер етеді. Осындай қиын кезеңде үкіметтің талабын орындауымыз керек. Бұл өте маңызды. Біз бұл пандемияны бірге ғана жеңе аламыз. Егер бетперде тағу біреу-міреу үшін ыңғайсыз болса, дұрысын тауып алған жөн. Ғалымжан, айта кетіңізші, неліктен Англия қазір ғана маска тағуды талап етіп отыр? Бақыт, Даунинг-стрит өкілінің пайымдауынша жабық имараттарда бетперде тағу арқылы өзіңді де өзгені де коронавирустан қорғауға болатындығы туралы ғылыми негізделген ақпарат енді мәлім болып отыр. Оппозиция үкіметтің бұл қамын жайбасарлық және түсініксіз деп бағалады. Және неліктен жаңа талаптар 10 күннен кейін ғана күшіне енеді деп сұрады. Оған қоршаған ортаны қорғау министрі Джордж Юстис халыққа дайындалуға уақыт беруіміз керек деп жауап қатты. Сарапшылар болса, қауіпті сценарий жүзеге асқан жағдайда осы қыста Ұлыбритания ауруханаларында 120 мың адам індеттің құрбаны болуы мүмкін деп отыр. Айта кетейік, паб, кафе және мейрамханаларда бетперде тағу міндетті емес. Түсінікті, Ғалымжан, ал жаңа тәртіпке бағынбағандарға қандай айыппұл қарастырылған? Бақыт, оларды 100 стерлинг фунтына дейін жаза күтіп тұр. Бұл шамамен 55 мың теңге. Егер бұл сома 14 күн ішінде төленсе, жартысына дейін шегерледі. Полиция болса, жаңа бастама тәртіп сақшылары мен халық арасындағы жағдайды ушықтыруы мүмкін деп отыр. Айтпақшы, бүгін Лондон мэрі Садик Хан 15 маусымнан бері қоғамдық көлікке маска тақпай мінген 18500 адамның жолынан қалғандығын және 59 жолаушыға айыппұл салынғандығын хабарлады. Мендегі бар ақпарат әзірге осы, Бақыт. Рахмет, Ғалымжан, бізбен бірге байланыста болған Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы.
Жалғастырамыз. Маска тағу режимі Гонконг қоғамдық көлігінде де қайта енгізілді. Ережені бұзғандар біздің ақшамен санағанда 250 мың теңгеден аса айыппұл төлеуге міндетті. Мамандар өңірде вирустың үшінші толқыны басталғанын айтады. Себебі мұнда соңғы күндері коронавирусты жұқтыру деректері артқан. Осы ретте Гонконгта спорттық залдар, сән салондары, біраз дүкендер мен дәмхана жабылып жатыр. Ал ертеңнен бастап мұнда Walt Disney аттракциондары қызметін уақытша тоқтатады. Мейрамханалар ерте жабылатын болды. Бұл дұрыс деп ойлайым. Өйткені ол қауіпті орындардың бірі саналады. Себебі адам көп жиылады. Қорқыныш барын жасырмаймын. Өйткені ауру белгілері жоқ адам мейрамханада не супермаркетте жүріп, вирусты қаншама кісіге жоқтыруы мүмкін. Ал науқастар саны артып барады. Ал Латын Америкасындағы жағдайға тоқталатын болсақ, Боливияда да ахуал мәз емес. Мұнда науқастарды жатқызатын орын тапшылығы күннен күнге артып барады. Ол аздай соңғы мәлімет бойынша мұндағы Ла-Пас департаментінде коронавирусты 890 медициналық қызметкер жұқтырған. Бұл өңірде індетпен күреске жұмылдырылған дәрігерлердің 65%. Жалпы осы Боливияда вирусты жұқтырғандар қатарында уақытша президент, сенат басшысы, денсаулық сақтау министрі мен тағы үш министрліктің жетекшісі бар. Әнуарбек, әлемдегі ахуал осы, ендігі сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, біз ары қарай жалғастырамыз. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы әлем елдеріндегі коронавирус індетінің таралуын бірнеше сценарийге бөлді. Тедрес Гебрейесустың айтуынша, пандемияның қаупі барлық елдерге бірдей төнгенмен, оның зардабын бәрі бірдей тартқан жоқ. Бірінші ретте оңтүстік шығыс Азия елдері, тынық мұхит өңірі, Кариб бассейні мен Африканың кейбір елдері бар. Екінші сценарийге Еуропа аумағы кірді. Үшінші топқа енгізілген шектеу шаралары мерзімінен бұрын жеңілдей бастаған мемлекеттер. Олардың тізімі нақтыланған жоқ. Бүгінгі таңда вирус өршіп тұрған кей елдерде карантиннің қатаң шектеу шаралары қайта енгізіліп жатыр. Бұл инфекцияны бақылауда ұстау үшін қолға алған амал. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы вирусты ауыздықтау үшін кез келген мемлекетпен бірге күресуге дайын. Күш біріктірсек қана көзге көрінбейтін жауды жеңе аламыз. Бүкіл әлем ғалымдармен бірге Израиль дәрігерлері де коронавируспен қолдан келгенше күресіп жатыр. Түрлі дәріні қосып, қолданып, тиімділігін тексеруде. Әзірге таңғажайып препарат болмағанмен азды көпті жетістіктер бар. Медицина тарихында емдеу әдісін бірнеше айда сан рет, тіпті толықтай өзгерту деген болған емес. Ковид өршіп тұр. Дәрігерлер тәж-тажалын тойтыратын еміз деп әлек. Небір озық медициналы елдердің өзі вирус алдында әлсіздігін мойындап отыр. Ауру біртіндеп өзгелдерге жайыла бастағанда науқастар көбейіп кетті. Вирустан емдеудің түрлі әдістері қолданыла бастады. Сол кезде қай препараттың қаншалықты тиімді екенін салыстырып көрдік. Кейбір дәрілер тіпті еш пайдасы жоқ болып шықты. Мәселен, безгекке қарсы берілетін хлороквин дәрісінің бір түйір емі жоқ екендігі анықталды. Израиль дәрігерлері тіпті оның пайдасынан зияны мол екенін айтып отыр. Дәрінің жанама әсері жүрек ауруына шалдықтыруы мүмкін. Зерттеу кезінде бұл дәрінің науқастың жағдайын жақсартуға титтейде көмегі жоқ екені белгілі болды. Тіпті өлімге алып келуі мүмкін екенде анықталды. Яғни өлім жетім коронавирустан емес, осы хлороквинді ішкізгеннен болған жағдайлар бар. Өкініш тәрине. Осыған дейін емі бар деп вирусқа қарсы берілген азитромицин туралы да дәл осындай қорытынды шығарылды. Қазір оны шектеумен пайдаланады, себебі ковидтен емдей алмайды. ВИЧ-қа қарсы препараттарды да індетке қарсы пайдаланудан Израиль дәрігерлері түбегейлі бас тартып отыр. Ал ремдесивир дәрісі қазір вирустан айықтыратын нөмірі бірінші препарат саналады, дейді медицина мамандары. Ремдесивир ковидке шалдыққан науқастардың өкпе қабынуы процесін бәсеңдетеді деген мәлімет бар. Яғни сол уақыт ішінде сырқат емделіп кетуі мүмкін. Әйтсе де бұл барлық зерттеулердің нәтижесі емес. Әлем медицинасында бірнеше тәжірибе жасалып жатыр. Ғалымдар соңғы 100 жылдағы ең қауіпті ауруға қарсы дәру болатын препарат іздеуде. Сарапшылар COVID-19-ға қарсы соғыста адамзат вакцина арқылы ғана жеңіске жетеді, дейді. Индира Жылқайдарова, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль. Хабарымызды жарнамадан соң жалғастырамыз.
Новости, с вами Алматы. Детский сад на 100 мест открыли. Открыли центр. Акция собрала участников всех действий. Самое важное в стране. Батыс Қазақстан облысында егінге орақ түсті. Күні бүгін 82 мың гектар алқапқа себілген күздік бидайдың 5 мың гектары орылып, 10 мың тоннаға жуық өнім қамбаға құйылған. Әсіресе Бәйтерек ауданында бидай бітік шыққан. Астықта ауданының дихандары әр гектардан 45 центнерге дейін өнім жинауда. Осы өңірдегі тілшіміз Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Елдер саналатын саралтында сырапсыз қамбаға құйы жұмыстары дәл қазір Бәйтерек ауданында қарқыналып келеді. Мұнда бітке егінің көрінісі көңіл қуантады. Егер лақтырған бас киімің теңізде толқыған бидайдың арасында батып кетпей, бетінде қалқып тұрып қалса, ол мол өнімнің дәлелі дейді кәнігі диқандар. Міне өздеріңіз көргендей, мына алқаптан алынар өнім аз болмауы тиіс. Александр Мотивасян ырыздығын жерден терген тәжірибелі диқандардың бірі. Агротехникалық шараларды сақтап, сапалы тұқым себудің нәтижесінде жылда мол өнімге қол жеткізіп келеді. Күздік бидайға бастап орақ салған оның дәл қазір қуанышы қойнына сияр емес. Макарон шығаруға керекті аса қатты бидай сұрыптарының әр гектарынан ол 45 центнерден өнім алуда. Өткен жылы оның шаруашылығында егін өнімділігі 33 центнерден аспаған екен. Наша область без хлеба не останется. Орал өңірі нансыз қалмайды. Соған сенімдіміз. Биыл егін жақсы шықты. Күздік бидайдың гектарынан 45 центнерден алып жатырмыз. Дәннің салмағы, ағуызы, протеині бәрде талапқа сай. Бірақ қазір күн қатты ыстық. Көлеңкеде 42 градусқа барып тұр. Мұндай жағдайда піскен егінді тез жинап алмаса, бидай қурап өздігінен түсіп қалуы ғажап емес. Сондықтан қолда бар техниканы оруға салдық. Өңірде биыл 230 мың гектарға дәнді дақылдар себілсе, соның 134 мыңы Бәйтерек ауданына тиесілі. Аудан бойынша күздік дақылдардың әр гектарынан алынған орташа өнім 30 центнерден келеді. Шаруалар қажетті дизелді отынмен толық қамтылған. Егін орағына облыс шаруашылықтарына 11 мың тонна солярка әр литрі 167 теңгеден жеткізіліпті. Диқандарға ондай қазір проблема ешқандай жоқ. Қазір аудан бойынша 1300 техника болса, тек уборка комбайндардың өзі 420 комбайн түсіп отыр. Осы жұмыстарға қазір жаңа азаңдатылған дизель отыны үкімет тарапынан шешілді. Диқандардың өздерінің айтуынша биыл жақсы ол жазық дақылдарда жаман емес болады деп үміттеніп отырмыз. Өңірде күні бүгін 5 мың гектардай алқап орылып, 10 мың тоннадай өнім жиналған. Орташа өнімділік әр гектарына 22 центнерден келуде. Егін орағына 5 мыңға жуық техника, 939 комбайн жұмылдырылған. Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, Батыс Қазақстан облысынан, хабар 24. Пандемия Шымкенттегі ірі фармацевтикалық зауыт жұмысына өзгеріс енгізді. Қазір мұнда індет кезінде ең қажетті деген медикаменттерді өндіруге басымдық берілген. Қазақстандағы фармацевтика нарығының дамуы туралы алдағы бейне көріністе. 140 жыл бұрын ашылған бұл зауытта адам өмірі үшін зор маңызға ие препараттар өндіріледі. Алайда пандемияның осынау стратегиялық нысанының жұмысына да өз өзгерістерін енгізгені рас. Карантин зауыт жұмысшыларына да оңай тимеді. Мына өндірістік цех тәулік бойы үздіксіз жұмыс істеп тұр. Бұрынғыдай емес, қазір негізгі күш антибиотиктер өндіруге жұмсалады. Себеп түсінікті. Сұранысқа орай ампуладағы аскорбин қышқылын жасайтын қосымша желіде іске қосылыпты. Производство ни на секунду не останавливается. Өндіріс бір сәтке де тоқтамайды. Өндірісті толық қуатына көшу үшін қосымша жұмыс күшінде тартып отырмыз. Нәтижесінде цехтардың қуатын 90%-ке дейін пайдалана бастадық. Производство, чтобы мощность. Дәрі-дәрмектерді Қазақстанда өндірудің маңызы зор дейді зауыт мамандары. Қазіргі қалыптасқан ахуалда осыған нақты дәлел. Өкінішке қарай елімізде фармацевтика саласына қажетті заттар тапшы. Шикізаттың дені шетелден әкелінеді екен. Предполагаю, что ситуация будет развиваться в худшую сторону. То, что границы могут закрываться. Қазіргі қиын жағдайды ескеріп, дәрі-дәрмек өндірісіне қажетті заттардың алдағы жылға жететін қорын сатып алып қойдық. Мысалы, шекара жабылып қалуы мүмкін ғой. Қазір шикізат жеткілікті. Бұл жағынан ешқандай проблема жоқ.
Қаптамаларға салынған дайын өнім дәріханалармен СК фармацияның қоймаларына жол тартады. Кейін емдеу нысандарына жіберіледі. Зауыт өнімді экспорттаудан толықтай бас тартып отыр. Мақсат еліміздің сұранысын өтеу ғана. Баға саясаты да өзгермейді. Осы жерден 250 теңгеден босатылатын дәріні алыпсатарлардың бірнеше есеге өсіріп сатқанын көріп жүрміз. Бұл өте өкінішті жайт. Әзірге қолдан келетіні мұндай кезде бірден фарм бақылау қызметіне хабарлау ғана, дейді зауыт директоры. Талғат Серікқалиұлы, Катерина Павкова, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент, хабар 24. Қостанай облысында шағын және орта бизнес нысандарының саны азайған. Олардың үлесі бір жыл ішінде 2000-ға кеміген. Ал өз ісін жалғастырып келген кәсіпкерлерге мүмкіндігінше қолдау жасалып жатыр. Дегенмен қолданылған әдістер тиімсіз. Одан да әрекет етудің баламалы құралдарын игеруге талпыныс қажет деп есептейді сарапшы. Бұл дәмхана карантин уақытында жабылудың алдында тұрды. Астағанды тапсырыспен жеткізу арқылы қызметін жалғастырып беруге болар еді. Алайда Қарабалық ауылы тұрғындарынан сұраныс болмаған. Осылайша дәмхана мұндай қызмет түрін көрсетпеді. Бәсекелестері де дәл осындай жағдайға тап болған. Өз бизнесімізді мемлекеттің көмегімен құтқарып қалдым. Уақытша қамау изоляторындағыларды, блок бекеттердегі қызметкерлерді тамақтандыру тапсырысына ие болдым. Оның сыртында 42500 теңге көмек қаржының да септігі тиді. Соның есебінен жарық ақысын төледім. Әйтпесе қиын болар еді. Қостанай облысында 53 мыңға жуық шағын және орта бизнес нысаны бар. Статистердің айтуынша бір жылда олардың үлесі шамамен 4%-ке кеміген. Бұл 2000-ден аса кәсіпкердің нысаны жұмысын тоқтатты деген сөз. Ойын-сауық индустриясы, туризм, спорт, сауда саласы тығырыққа тірелді. Қызметін жалғастырып жатқан аймақ кәсіпкерлері қолдаусыз қалмады. Салықтары кейінге шегеріліп, мөлшерлемесі төмендетілді. Жыл соңына дейін заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлер мүлік салығынан босатылды. Атап айтсақ, ірі сауда орталықтары, кинозалдар, театрлар, сауықтыру кешендері. Коронавирус пандемиясы кезеңде олардың жұмысы тоқтап тұрды. Салықтың күшін түгелдей жою керек деген пікірге саят маманның ойы. Бірінші кезекте қатаң тәртіпті өткерген салаларға осында жеңілдіктер жасалуы тиіс. Елімізде несиелері бар кәсіпкерлер жетерлік, олардың проценттері алынып, негізгі қарыздары жағдай тұрақталғанша сол деңгейде қалғаны жөн, дейді сарапшы. Ал стартап жобаларды тіпті 0%-пен несиелендірген дұрыс. Өз бизнесін басқа салаға бейімдегендер де көмексіз қалдырмаған абзал. Басқа да жолдарды қарастыру керек. Мысалы, бос тұрған ғимараттарды қолданысқа жаратып, одан пайда табу керек дегендей. Кәсіпкерлерді артық төлемдерден босату маңызды, өйткені қазір оның тұрақты табысы жоқ қой. Банктер несиелерді кешірген жоқ. Төлем мерзімін кейінге шегерді. Кәсіпорындардың едәуір бөлігін сақтап қалуға мүмкіндік бар, дейді сарапшы. Бұл ретте тауарларды тапсырыспен жеткізіп, онлайн қызметтер ашудың септігі мол. Данияр Султанұлы, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, хабар 24. Қойдың құйрық майы қымбаттап барады. Бұрын нарықта 1000-1500 теңгеге сатылған қазақы қойдың құйрығы бүгінде 2000 теңгеден асып кетті. Қойдың бағасы да қымбат. Өйткені пандемия кезінде құйрық майға деген сұраныс артқан. Алматы тұрғындары вирусты емдеуде халықтық емге жүгініп, шипаны осы әдістен іздеуге көшкен. Шілденің шіліңгір ыстығына қарамастан Алматы базарларында құйрық май іздеп жүргендер көп. Қазіргі кезде тапшы дүниенің бірі осы ма дерсіз. Дені үйінде емделіп жатқан қауым халықтық емге бет бұрғандай. Ал ауру алқымыңнан алғанда оның құнына да қарамайды екенсіз, дейді тұрғындар. Иә, жейміз. Мед жейміз, құйрық май жейміз. Біз күнделікті өзімізді өзіміз сақтап жүрміз, балам. Бізге де денсаулық керек. Коронавирус уақытта барлығына қымбаттап отыр ғой, бір құйрық май емес ол. Дәрі дәрмек те бәрі қымбаттап отыр ғой. Соңғы уақытта әлеуметтік желіде құйрық майдың дайындалу тәсілдерін көрсететін бейнелердің қаралымы мен таралымы артқан. Бұл ретте мамандардың өз пікірі бар. Оның пайдасы бар. Әрине, мысалы, дегенмен простудный ауырған кездерде, мысалы, сонымен орап, кей уақыттарда, сосын шамалы ішу керек. Ал қазір құрдық пайдалы дегенді атты апырып-жапырып жей береді. Оның құрамында қауіпті заттар көп. Витаминдер бар. Жаңа пайдалы дүниелерімен қоса зиян жақтар, холестерин көп.
Қазистейін ол адамын бенсаулығына бір жағы пайдалы болғымен зиян жағы басын бұқ бітегер оны көп жесе мысалы көп пайдасы. Яғни емдік қасиетім ол қуатты азықты пайдаланған соң шалықты энергия жұмсау керек деді академик. Ең бастысы артығымен пайдаланамыз деп ауру тауып сұран сартқан сайын баға да қымбаттап кетпесе болғаны. Алуа Маханбет, Айдар Абдешев, Хабар 24, Алматыдан. Ақмола облысында санитарлық дәрігерлер демалыс орындарын тексерді. Бұл жолы Бурабай және Зеренді курортты аймақтарындағы 50 шақты туристік нысан қамтылды. Құзырлы орган өкілдерінің айтуынша олардың 80%-інде карантин ережелері сақталмаған. Мамандар онда алдымен ғимараттарда қорғаныш құралдарының болуын және асханаларда арақашықтықтың сақталуын назарға алды. Барлық нысанда антисептиктің болғаны болмаса, маска тағып арақашықты сақтап жүрген ешкім жоқ дейді эпидемиологтар. Әсіресе жағажайдағы жағдай өте қиын. Су жағалаған кісінің көптігі соншалық ине шаншар жер жоқ. Тексерушілер демалушыларға да кәсібиелеріне де әзірге тек ескерту жасаумен шектеліпті. Ал келесі жолы жауапкершілікке тартылмақ. Будут приниматься меры в отношении... Келесі аптадан бастап біз шара қолдануға көшеміз. Санитарлық талаптарды сақтамаған демалушыларға 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 30 мың теңгеден астам айыппұл салынады. Ал кәсіпкерлік нысандары 230 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуге мәжбүр болады. Мониторингті қажет болса, күнде жүргіземіз. Себебі бұл халық денсаулығы үшін өте маңызды. Әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмам. Келесі сағаттарда қайта жүздескенше.